Қайреке, дайынсың ба? Біздің алғашқы рейс бұл. Толсын. Достар, осыдан 28 жыл бұрын тәуелсіз Қазақстанның тарихында алғаш Алматыдан Біріккен Араб әмірліктеріне, дәлірек айтқанда Шарджа қаласына самолет ұшты. Ту-154М жаңа авиа лайнерінде 1993 жылғы 12 наурызда халықаралық ұшуларға дайындалған экипаждары бар алғашқы қазақстандық жекеменшік Азамат авиакомпаниясы Алматы Шарджа бағыты бойынша чартерлік рейсті орындады. Кеме командирі бірінші дәрежелі инженер ұшқыш Борис Бацикадзе болды. Бортта 90-ға жуық жолаушы болды, оның ішінде 8 адам Біріккен Араб әмірліктері дипломатиялық миссиясының өкілдері және бизнесмендер. 4,5 сағаттан кейін кесте бойынша ұшақ Шарджа әуежайына келді, деді Азамат компаниясының президенті бірінші сыныпты инженер ұшқыш Нұрлан Ахмұханов мырза. Құрметті жолаушылар, біз Шарджа қаласына қондық, күн өте ыстық, жақсы демалыс болсын. Осы рейстің шуына ықпал еткен барлық адамдарға алғыс айтамыз. Сау болыңыздар. Экипаж командирі Нұрлан, сіздерге ыстық сәлем. Жолдайтын болады. Болды. Иә, дәл осылай барлығымыз армадан шығармыз айтуды, иә? Экипаж командирі болу, немесе пилот болуды. Осымен бітті, достар.